достар, мен YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осы видеода сіздерге мен өзім демалып жатқан санатория туралы айтып беремін. Жалпы емдері қалай екен, жататын жері, условиясы жақсы ма, барлығын айтамын. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Анандай қасында арық бар. Күшті, енді керемет, келіп демалсаңыздар болады. Қалай екен, мама ұнап жатыр ма сізге? Наша екен сары. Күшті ме екен? Күшті демалып жатыр. Жақсы, рахмет. Бұл бірінші күннен көріністер, жалпы емдері өте жақсы. Минералды ваннаға жаттым бірінші күні. Денем өте жұмсақ болып, керемет болып қалды. Ал мынау тұзды шахтасы, тұзды шахта астма бронхиті бар адамдарға өте пайдалы екен. Полный тұздан өте әдемі. Нормально. Митикке біреу ақ қою керек екен осыны. Сосын мама мынандай ингаляция тубус деген берді. Бұл бронхиті бар, астмасы бар. Жалпы өкпе тыныс алу жолына өте жақсы екен. Маған мынандай биоптрон деген ток қойды. Бұл қуық бездеріне өте жақсы екен. Және мынау ыстық су бұрқырап тұрады. Аппараттары бар. Ананы шашата берген тұрасың да. Қатты су шашады. Зор енді. Кешкісін осындай арықтың қасында жүретін жол істеп қойған, және отырып демалып отырғанға орындықтар істеп қойыпты. Өте жақсы. Табиғатқа қарап отырасыздар. Караван деген мынау жолдың бойында. Профсоюз жаққа кететін санаторияға, мына жақтың барлығы санаториялар. Ана жерде мына жасыл көріп тұрсыздар ма? Мына жерде профсоюз деген санатория бар. Ең ескі, ең үлкен санаториялардың бірі. Сол жолдың бойында кетіп жатқан кезде осындай судың жағасына істеп қойған. Күшті енді демалыс орны. Құрметті достар, біздің жатқан жерде санаторияда 5 корпус бар. Мынау екінші корпусы. Мына жерде бірінші корпусы бар. Мына жерде асханасы, төбеде лечение алатын жерлері барлығы бар. Сосын мына жерде балдар ойнайтын нелері бар, әртүрлі. Күшті енді, жақсы демалсаңыздар болады. Мына жерде үшінші корпусы бар, мына жерде асханасы бар. Мынау машинамен 4-ші корпустан 5-ші корпусқа адамдарды алып келіп жүреді. Осы жерде бәрі асханасына келеді. Этаждарға шығатын осындай лифттер істеп қойған. Ешқандай да қиналмайды. Ешкім лифтімен шығып жүре береді. Мынау тұзды шахтасы. Бұл жерде полный тұз бөлме, тұзхана. Полдарына дейін андай тұз күшті істеп қойған. Отырып бұл жерде өлең айтасыздар. Демалып отыру керек. Тағы да айтатын нәрсе, мен сияқты Райса лесбиян путевка алып келгендерге ЭКГ массаж 6 күн бесплатно болады екен. Осындай лечебный массаж желкеге жасап береді. Және мына жерде гинекологиялық нелер тегін екен. 6 күн бесплатно істеп береді. Күшті, ұнады, массаждары өте жақсы. Деп массажды мақтағаным сол еді. Мақтаған қыз тойда не қылады дегендей, аяғымды массажный столдың темірі шығып кетіп, ортасынан сынып, осылай жарақаттап алдым. Бұл массажистің салғырттығынан болып отыр. Өкінішті. Ой, осындай
асханалары, 4 мезгіл тамақ береді. Мақтанның болса осылай. Ал менде Алла бетіңізге шифа берсін. асханалары үлкен, жап-жақ, бірақ ыстық. Бұл жерде мынандай турлар бар. Бара берсеңіздер, өстіп апарады. Ташкентке апару 12 мың екен кісілесін. Осылай суды әрдере өзіне істеп қойған. 3 мезгіл ішіп тұрсаңыз, күшті пайдасы бар екен. Таңертең осындай ұшатын нәрселер көп енді. Біз мынаның бәріне ұшып жатуымызға болады. Мына жерде балдарға күшті ойын нелер істеп қойған. Ішінде балдармен келетін болсаңыздар. Мына жерде качелялар бар. Күшті. Наталдың атын кім біледі? Бұның аты бізде әдемі. Тап көріңіздерші. Тапқан адамға приз дейін да. Жасыл желек күшті енді. Мынандай ұшатын нелерін күніге азанда кеп жаттығатын болсаңыздар күшті. Машина айдайтын қыздарға қиын. Машинаның суы қызып кетті. Пас деген дыбыс шығып. Бір машина тоқтамайды ау шіркін. Ой, бармай, еркектер. Қандайсыңдар. Тоқтасаңдар болады ғой, мына қыз не істеп тұр, түннің жарқында деп. Сарыағаштың адамдары ұнамады маған. Бүгін не тоғын болды. Азында аяғымды жарақаттадым. Енді машинам қызып барады. Ешкім тоқтамайды оған. Browser, browser. Browser. Осындай лифттері бар. Ешқандай да қиналмайсыз. Өстіп шығасыз. Жаным ой, тұмырысың жауындар жалғыз жабу жерде овощами дүйсен мен тазалайды, су жібереді, тістеріне. Ана жерде ингаляция бар.
осылайша демалысымызды сәтті аяқтадық. Кішкене сәтсіздік болып қалды енді, аяғымды жарақаттап, оның енді болар іске амал жоқ дейді. Бірақ демалған орнымыз, жатқан жеріміз өте әдемі, үлкен резиденция. Ішінде мынандай ағаштары, осындай шөптердің арасында өзі, мына жолдың өзінде әшейін отырып қана демалғанның өзі үлкен күшті демалыс болып саналады. Өзіңізге уақыт бөліңіз, демалыңыздар. Жалпы санаторияның бағаларын осы жерге салып қоямын. Сіздерге видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдырыңыздар, қолдап отырыңыздар. Келесі видеода көріскенше сау болыңыздар.